Көлеңкелі сектордың азаюы Евразиялық экономикалық одақ елдерінің экономикасын өсірудің жаңа қозғаушы күші болмақ. Мұндай деректер Евразиялық даму банкінің кезекті зерттеуінде келтірілген. Көлеңкелі сектордың көлемі 30%-дан асатын Қырғызстан үшін осы қысқарту міндетті өте маңызды болып отыр. Үкімет пен кәсіпкерлер бұл мәселені бірлесіп шешуге тырысқанымен тіл табысу оңай болмай тұр. Биыл көктемде Қырғызстан парламенті салық төлемдерінің электрондық жүйесін енгізу туралы заңға өзгеріс енгізді. Жаңалық барлық сауда операцияларының есебін цифрлық форматта жүргізуге мүмкіндік беріп, ақпаратқа қолжетімділікті жеңілдетеді. Бұл саудамен айналысатын субъектілер арасындағы қарым-қатынастарды айқындайтын мемлекеттік шаралардың бірі ғана. Прямые налоги, да? Кейбір кәсіпкерлер салық төлемейтін анық. Мамандардың есебінше Қырғызстанда олардың үлесі 40% көрінеді. Егер сыбайлас жемқорлықты азайтсақ, мемлекеттік бюджет 20%-ға артар еді. Қырғызстанның бизнес ортасы үкіметтің көлеңкелі экономиканы азайту бастамасын қолдап отыр, дегенмен кәсіпкерлер сөзден іске көшкен дұрыс деп санайды. Мысалы, дәл сол салық төлемдерін электронды түрге ауыстыру жөніндегі заңды әлі де жетілдіру қажет. Мұнсыз заңды жүзеге асыруға бүкіл шығынды кәсіпкерлер өтейтін болады. Ал бұл өз кезеңінде тауарлардың қымбаттауы мен кәсіпкерлер табысының азаюына әкеледі. Осы ретте кәсіпкерлер үкіметпен бірлесіп жұмыс істеуді ұсынып отыр. Правительство готово обсуждать. Үкіметте, парламенттегі билікте, бизнес саласы да аталмыш мәселені талқылауға дайын. Бастысы, мемлекет пен бизнес қоғамдастықтың көңілінен шығатын үлгі табуға жет. Ал ең басты мәселе бюджеттен ақша шығармау болып отыр. Халықаралық валюта қоры Қырғызстанның көлеңкелі экономикасын 30%-ға бағалап отыр. Мемлекет Евразиялық экономикалық одақ қатарына енген уақыттан бері экономикада айтарлықтай өзгерістер орын алды. Евразиялық даму банкі атап өткендей, одаққа кіруі көлеңкелі сектордың азаюына негіз қалап отыр. Жансұлу Дүйсенәлі, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек.